теледидардың дыбысын қаттырақ қосыңыздар, өйткені біздің бүгінгі студиямызда қонағымыз Ғалымжан Молданасыр! Ғалымжан, қош келдің біздің студиямызға, қош еметтеріңіз болсын. Рахмет, келгеніңе жайғасып отыр. Ал шайдан алып отырыңыз, Ғалымжан. Қызыл шай ішесіз бе, қара шай ішесіз бе, қоңыр шай ішесіз бе, көк шай ішесіз бе, қызыл шай ішесіз бе, қара шай ішесіз бе, көңіл күйіңіз қалай деп қошеметтеп бір қол соқ қойыңыздар. Ал бәрекелді. Ғалымжан, жақынырақ отыр, жақынырақ отыр, Ғалымжан. Негізі сенің бүкіл әндерің мұңлы ғой, сондай атмосфералық әндер, иә. Бұл сенің өзің жеке стилің бе, әлде қонақтар қатал ма? Жоқ. Бұл ішкі дүние, жалпы әнді сөзін барлығын өзім жазам, сол себептен өзім неге екенін білмеймін, әндерімнің көпсі мұңды. Әннің авторы және де өлеңнің авторы, сөздерінің авторы өзің боласың, е? Е. Рахмет, туылған жерің, Ғалымжан? Қызылорда қаласы. Қызылорда қаласы, е? Енді Қызылорда қаласы дейсің, шетелде концерттер беріп жатсың, е? Өнер көрсетіп жатсың. Негізі әдемілігі жағынан Қызылордадан асып түскен қалалар көрдің бе? Жоқ. Қызылордаға жалынды сәлем деп. Қызылордаға жалынды сәлем, туған жерге жалынды сәлем. Қошеметтеріңіз болсын, бәрекелді. Ал енді Ғалымжан, мындай сұрақ, егер де саған Заттыбек деген әншімізді білесің ғой, елге танымал, иә? Иә. Әндері де танымал, өзі де танымал. Егер де көз алдыңа елестет, Заттыбек ағамыз келеді, айтады: "Ғалымжан, екіміз бірге бір өлең айтайық, дуэт жасайық, тойға шығайық" десе, не дер едің? Енді Зәкеңді құрметтеймін әрине. Енді бұл бір қызық деп айтуға болмайды, иә? Қызық дуэт болатын сияқты. Қызық дуэт болады, иә? Зәкең мықты. Қазақ елім, мен сені сүйем деп бастап береді ол кісі, сосын мен сені сүйем. Бәрекелді, қошеметтеріңіз болсын, иә. Енді біздің көрермендеріміздің атынан саған бір сұрақ бар, соны оқып берейін, е? Рұқсат етсен. Ал Ғалымжан аға, жалпы әндеріңіздің барлығы мұңлы. Сол бір мұңлы әніңізді көңілде билейтін қылып айтып беріңізші дейді. Тойда жүрген сияқты қылып. Бұл өтініш сұраған Данияр Жұмаділ дейді, иә. Яғни бір сөзбен айтқанда, синти-попты синти-той стиліне айналдырамыз. Көреміз бе? Мен көмектесем, бірге боламыз. Көреміз, иә, көреміз. Енді қандай ән таңдаймыз? Кеске, мысалы. Сіздердің қалауларыңыз бойынша, көрейік. Ұмытшы мені деген ән, көреміз бе? Ұмытшы мені? Ұмытшы мені, көрейік, иә, тездетіп көрейік, энергетика қосайық, иә. Көреміз бе? Иә, алғашқы рет 7-ші арнада шай ішейік бағдарламасында қазір Ғалымжан Молданасыр жақсылап тұрып бір энергичный ән айтып береді. Қабыл алыңыздар! Сен гитараны аласың, иә? Мен де мына гитараны саған берейін. Кападастр жоқ па? Иә, ау. Кападастр. Кападастр деген ол кетіп қалды. Бірінші "Ұмытшы мені" өлеңнің оригиналын тыңдайық. Қайырмасын ғана. Мені сағынба, сағынба, енді керек емес, енді бәріне кеш. Сен тоқтама, е? Ғалымжан, тоқтама, айта берші. Неге тағы да, тағы да қайта оралдың тез? Бұл ойын емес. Ұмытшы мені тез, қиналдым оны сез, маған да саған жақсы. Ұмытшы мені тез. Негізі өзгерткім келмейді, негізі өте тамаша. Бірақ көреміз бе? Көреміз бе? Көрейік. Иә, көрейік. Ал іске сәт. Ендеше ремикс түрі, "Ұмытшы мені" әні ремикс түрі. Оны қалай істейміз? Синти-той ретінде сияқты, иә. Синти-попты синти-тойға айналдырамыз.
Ұмытшы мені деп кете береміз ғой. Мен сен көмектесем, иә. Мен басын бастап берем, иә, асықпа. Мені сағынба, сағынба. Аха, енді керек емес. Енді бәрі де керек. Бәрі де, oh baby. Неге тағы да, тағы да, тағы, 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 қайта оралдың кез. Бұл ойын емес. Бұл ойын емес. Ұмытшы мені кез. Қиналдым оны сез. Маған да саған жақсы. Ұмытшы мені. Ұмытшы мені. Ұмытшы мені. Кешірші мені кеш, маған да саған жақсы, ұмытшы мені. Бірақ бұл той ән емес, көше әні болып кетті. Көше әні болып кетті. Негізі тамаша болды, маған қатты ұнады. Қатты ұнады, шыны керек, иә. Қатты ұнады, иә. Енді жалпы менің ойымша, сенің әніңе басқа өлең қоссақ та, басқа сөздер қоссақ та жаңа жарасымды. Мысал ретінде, Ақпен бірге деген ән, білесің ғой, иә? Ақпен бірге деген әннің қайырмасын орындайық. Мен алма кетті домалап деген өлеңді білесің ғой? Кезінде Қайрат Нұртас айтқан. Білесің ғой, алма кетті домалап. Иә. Сол шумаққа жатқызып көрейік. Ал, қошеметтеріңіз болсын. Иә. Өзіңнің гитараңды алып көресің бе, иә? Өзіңнің гитараңды алып. Жоқ, оны білесің, мен мынау мен айтайын. А, бәрекелді. Иә. Бірінші оригиналын айтып берші, шумағын. Тереземнің қырауы бәсеңгері барады. Күннің нұры сәулесі дәлізден түсі таратты. Стоп, стоп. Қошеметтеріңіз болсын. Енді алма кетті домалап деп көреміз. Ал, бір, екі, үш. Алма кетті домалап, көше бойын шағалап, кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Алма кетті домалап, көше бойын шағалы. Тоқтама, айта бер. Кім алманы айта бер, табады. Тоқтама, айта бер. Алма кетті домала, көше бойын шағала, кім алманы табады. Алма кетті домала, көше бойын шағала, кім алманы табады. Ла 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 ла. Қошеметтеріңіз болсын. О, бәрекелді. Бұл қайырлы таң бағдарламасы. Қош келдіңіздер. Ғалымжан, негізі клубтарға жиі шығасың ба? Ән айтып. Клубтарда жиі болам, иә. Тамашалайық, видеомыз бар. Назарың экранда болсын. Алыстама, алыстама, мен
мындай стильді таңдап, сосын клубтарға шығып, жаңағы осы жастардың жүрегін жабыла болу деген оңай емес. Е, тағы бір видеоны көрейік. Шетелдің қызы. Грейс Гаррет деген Ақштан келген әнші қыз. Осында студент, керемет ән айтады. Енді шетелдің қызы сенің әніңді айтып жүр. Қандай сезім сенде? Негізі мақтан тұтасың ба? Қалай айтсам болады. Менің жалпы ойлау позициям. Ағылшынша айта бер. Мен ешқашан бөлінбеймін. Шетел. Біз қазақпыз, біз ешкімнен кем емеспіз. Сол себептен шетелдегі адам, біз сияқты адам, біз де тура сол сияқты адам, сол себептен... Біз ешкімнен кем емеспіз, сол себептен тек қуаныштымын. Осындай достарым бар, менің көп достарым бар. Мәскеуден, шетелден, Ақштан, Англиядан басқа да. Сол себептен Парижде достарым бар, бірге ән айтқан. Сол себептен қалайтсам болады. Осы бір түсінікті қойу керек, мысалы, біз шетелдің адамы бір бізден бір жоғары сияқты деп жоқ, бәріміз бір Құдайдың жаратқан адамыз, сол себептен достарым... Қазақтар кішкене ғана әдемі, е? Қазақтар бәрінен әдемі. Бәрекелді, бәрекелді. Енді шайдан алып отырыңыз, е, бізде... Құйсаңыз алып отырамыз. Шайымыз өте ерекше, өте тәтті. Негізі мінезің қандай, Ғалымжан? Ашулан шақсың ба, әлде сабырлы жігітсің ба? Енді негізі адам өзіне баға беру бір сынау өте қиын. Енді көпшіліктің айты бойынша мен негізі сабырлы адам. Көп ашулана бермейін, бірақ ашулансам жаман болады. Біз қазір дәл осы студияда психологиялық тест өткіземіз. Соған дайын болсаң, бірлер деп ал, сосын мен сені ортаға шақырам. Енді дәл осы жерге тұра ғой. Алдымен суретке назар аударайық. Түсінікті ғой, бұл психологиялық тест. Қазір мен бірінші рет, он рет және отырып, тұрып жасайсың. Одан кейін, он рет жасап болған соң, жаңағы саусағым ұшыммен дәл мұрынға тигізесің. Түсінікті ғой. Көзіңді жұмасың. Ашпайсың көзіңді, әйтпесе мағынасы жоғалып кетеді. Ал, сізге сәт, біз санаймыз. Көрермендер дайын болса, біз дайынбыз. Кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес. Көзіңді жұм, Ғалымжанымды. Алты, жеті, сегіз, тоғыз, он, алты. Бұлай болып көтті басында, мен жаңағына көрдім, бұлай астыға кетті қатты, сөз үстіге кетті қолды. Бірақ тура жеттің негізі, иә. Мотыр, бірақ жаңа басында айтып көттің қой, ашулансам жаман болады деп, иә? Мен ыстық шайды бұлай қарай қойып қойын, сенінен айтпес. Алсырақ, иә. Ал қошеметтеріңіз болсын, біз жалғастырамыз. Негізі, иә. Сосын орна қойып қой. Айта бер. Я сосын орны. Олай, мен де жейін. Мен де жейін. Стилің қандай, стилің қандай. Стилі кім таңдады негізі? Өзінің киімін өзің таңдайсын. Азында осылай оянғам, соны келдім. Е, тура осылай ұйықтадың, е? Қошеметтеріңіз болсын, е. Нәхмет, енді суретке қарап алайық. Назарың экранда болсын, Ғалымжан. Өсі төрт сүреттің бір ұқсастығы бар, е? Басында жаңа тоқылған қара бас кейімді мүлден тастамайсын. Неге? Енді күн суық қой қарсай. Негізі бас кейім кейіп жүрген жақсы көрем. Негізі сенің бас кейімді өзгертсек, басқа бас кейім кейгізсек, сенің стиліңді өзгеретін шығар, өлеңдерінді өзгеретін шығар. Сондықтан біз студияға қазір арнайы саған бір тосын сый дайындадық. Студиямызға бас кейім алып келсеңіздер. Бас кейім.
Маскиіне. О, көрік. Мына шапанды саған Нұрлан Әлімжановтың өзі сыйлады. Айтты берсін деді, мен киген шапан деді. Иә. Ой, рахмет. Нұрлан ағамыздың, иә, жолын берсін деген ниетпен осы киіп ала. Нағыз қазақтың батыры, киноға түспейсің бе? Қараңдаш міне. Жетір! Иә, бақ, камераға қарап, 7-ші арна шайшик бағдарламасына қош келдіңіздер деп айтып көрші кәне. 7-ші арна шайларың суып қалған. Иә, міндеттерін қайтарып береміз, иә. Кетпе, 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 кетпе. Иә, кетпе, кетпе, Алжан, бұл жерде тұр. Дұрыстап қарап алайын. Бір нәрсе жетіспейтін сияқты. Сен тұра бер, иә, тұра бер қазір мен. Нағыз қазағымыздың қаз дауысты домбырасы. Міне, қолыңа ұстат. Сенің әндеріңді, стиліңізді білеміз. Енді осы қазағымыздың домбырасын қолыңа алып, бір қазақтың халық әнін жіберсең, осы біздің бағдарламамызды өзіңді толықтай ашасың негізі. Ал құрметті телекөрермендер, біздің ғалымжан дайын болса, сіздер дайын болсаңыздар, қошемет берейін, халық әнін шырқап береді, иә? Қандай ән? Халық әні емес, бұл Алтынбек көкемнің әні, Алтынбек Қоразбаев ағамыздың. Енді домбыра ұстамағаныма қолыма көп уақыт болған, сол себептен шамам жеткенше орындап берейін. А орындап беретін әнің? Сырғалым. Сырғалым әні. Сырғалым, сырғаның сыңғыры, сыңғырла, ұйқымды құлағаны. Мың бір түн сияқтым ай. Бәрекелді, құрметтеріңіз болсын. Ғалымжан Молданазар біздің студияда. Үш инструментті жақсылап тұрып ойнап бердің. Бізге келген үшін, біздің бағдарламамызға келген үшін мың алғыс білдіреміз саған. Сіздерге рахмет. Рахмет, ғалымжан. Бұл шапалақ сенің құрметіне. Рахмет. Yeah.